Жобаға қаржы тарту көздері осындай атаумен облыстық ішкі саясат басқармасы азаматтық орталығының ұйымдастырумен тренинг өтті. Үкіметтік емес ұйым мектебі жобасы аясында жүзеге асқан жиынның спикері Атырау Маленькая Страна қоғамдық бірлестігінің төрағасы Ерлан Күмісқалиев. Ол үкіметтік емес ұйым өкілдерімен азаматтық белсенділерге жаңа жобаларға қаржы тарту мен жетістіктерге жетудің сырымен бөлісті. Өңірде 574 үкіметтік емес ұйым тіркелген, бүгінде оның 120-сы ғана белсенді жұмыс жасайды. Басты, енді олар қалай жұмыс жасау керек. Мемлекеттік емес ұйымдар қалай үкіметке барып, спонсор бол деп сұрамайды ғақшаны. Қандай путпен, мана қандай жолмен барып сұрау керек. Өзінің жұмысын бір жерге барып, донорға барып, ақша сұрағанда өзінің жұмысын көрсету үшін өзінің қалай жұмыс жасайтын бірінші баяндап, сосын барып сұрау керек. Ерлан Күмісқалиев манағы айтып отырғандарын, өзінің қанша ақша тапқанын, өзінің қанша осы жұмысқа инпоға кіргенде, мана мемлекеттік емес ұйымды ұйымдастырғандағы өзінің басынан бастап, қазіргі кезде жеткен жетістіктерін айтып отыр. Бұл біздер үшін өте үлкен маңызды шара. Үкіметтік емес ұйымдар көбінесе сондай қиыншылықпен кездеседі қаржы жағынан. Өздерінің жаңағыдай мақсатына жеткілері келеді, өздерінің алға қойған идеяларын, ойларын іске асырғысы келеді де, но қаржы жағына қиындау. Мен өзім осыдан 3 жыл бұрын Санкт-Петербургте мемлекеттік университет социальное предпринимательствода сол туралы білім алып келіп, соны 3 жыл бойына өзім практика ретінде қолдандым. Сол практикам, сол білімдер нәтиже беретін болғасын жерде, мен бүгін толықтай келіп, алғашқы рет осы біліммен, алған опытыммен бөлісіп отырған жағдайым бар.